Бүйтіп билеп жатады да, бүйтіп құдашаға қарайды, иә, дейді, иә, сол жайлап гүлнар бүйтіп көзіңді ашып билемейсің сен. Сен неге көзін ашып билемейді мынау неге? Ашып биле. Сен әдейі көрмеу үшін далаға қарап бүйтіп жатыр. Бірақ көзін ашшы. Тұншықтырып тасташы. Қасына тұр, қасына тұр. Ойбай, сен көзіңе бірдеңе елестейтін сияқты ғой да. Сен бүйткенде ана Бекзатты ұрып жатқан сияқтысың ғой басында. Сен Бекзатты көрсең, неше түрлі қимыл жасайсың ғой. Қарашы, мұздет қағып жасашы. Рахмет. Мынау не істегенін білесің ба? Мынау Гүлжамалға қарайды, Гүлжамалға. Пышақ шығарды да мына жерде тұр.